Assalamu alaikum armısızlar, ardakta ayındar, kürmetli körülmündür. Bugün 7 Nauruz 2023 yıl. Memleket aralık, halk aralık bengilengen, özleriniz bilesizdir. Ayelder günü 8 Nauruz merekesi aldın ala. Arine biz üçün her bir gün mereke, degenmen halk aralık arnay bengilengen bolğandıktan bizde barşa memleketimizdegi, elimizdegi, kalamızdagı ayelderdi şın jürekten kutuptaymız. Olarga zor densalık, ömürlerine jaksılık, bir kajımas kayrat tilep koyek. Әңгіме барысында мынау көріп отырсыздар, Яссы көкөніс базарының алдында тоқта белгісі қойылып қаншама даудамай болған болатын. Біздің комментарийде пікір алаңында көлік жүргізушілер хабарласып сол тоқта белгісін алып тастаса екен деген ұсыныстар жасаған. Біз белсенділер осы мәселеде видео түсіріп облыс әкімі Дархан Сатыбалды мырзаның кездесуіне осы мәселені айтқан болатынбыз. Қазіргі таңда өздеріңіз көріп отқандай техникалар жұмылып жан жақта қоршаулар алынып, проектісі түзіліп, міне жолдар кеңейтіп жатыр. Екі жақтағы жолдар да кеңейтіледі екен. Проектіге қарасақ, міне жұмыс жасалып жатыр. Біздің мына видео түсіріп жатқан мақсатымыз осыда халықтар хабардар болсын. Міне тоқта белгілерінің барлығы алынып тасталынды. Мына ортадағы тосқауылдарда, жан жақтағы қоршауларда мінекей алынып тастаған жағдайлар бар. Жолдар кеңейтіліп, мына жерде айналма жол салына деген проектіға қараған кезде. Жалпы не дейміз, осы біздің халықтың үніне, белсенділердің үніне құлақ асқан басшыларға мың алғыс айтамыз. Құлақ аспай жатқан қаншама басшылар бар. Дархан Сатыбалды мырзаға үлкен алғыс. Осы мәселені біз қозғадық. Және нәтижесін көріп жатқан, көруге мінекей алыс емес ауылы. Құдай қаласа, Алла нәсіп етсе, жолдар кеңейтіліп, мына жерде айналма жол салынып, жол жолақтары тізіліп, мінекей жол жаңарып, жақсы бір көрініске ие болайын деп тұр, Алла нәсіп етсе. Жалпы жол кеңейтілгеннен кейін жанда қоршаулар алынып тастаса екен білмейміз, бірақ тағы қоршаулар салынып қойса, мына жерден пойыздар өтіп жетсе айына бір рет немесе екі рет. Темір пойыз мінекей көрінбей қалады. Сондықтан жан жағында қоршаулар болмаса, гүлдендірілсе деген тағы бір ойларымыз бар. Оны біткеннен кейін көре жатармыз. Жалпы рахмет көргендеріңізге, тыңдағандарыңызға. Тағы да қалада осындай кем кетістік жерлер болатын болса, сондай мәселелер болатын болса, біздің арнамыздағы бірнеше видеолардың астында, көптеген шыққан видеолардың астында өздеріңіздің ойларыңызды жазып қалдыруға мүмкіндіктеріңіз бар. Жазыңыздар, біз сіздердің ұсыныстарыңызды сол облыс әкіміне кіріп қабылдауында болып айтатын боламыз ағайындар. Рахмет тыңдағандарыңызға. Әрқашанда еліміз аман, халқымыз тыныш болсын, қаламыз әрқашанда гүлдене берсін, гүлденуіне атсалыса берейік ағайындар.